Түркістан облысында жол апатынан көлік өртенді. 20 қазанда күндізгі сағат 11 шамасында Шымкент Самара тас жолында жол көлік оқиғасы орын алды. Белгілі болғандай Түркістан қаласы бағытында келе жатқан Nissan Elgrand көлігінің жүргізушісі өзімен бір бағытта келе жатқан Mercedes-Benz жүк көлігімен соқтығысып, кейін жол қоршауына соғылып өртеніп кеткен. Түркістан облысының тұрғындары және қонақтары, сіздерді жол апаттарының болдырмау мақсатында жол жүру барысында жол жүру ережелерін сақтауды, жылдамдықты асырмауды, қарсы бағытқа шықпауды қатаң ескертеміз. Жаңа туған қызын сатып жіберген Шымкент қаласының тұрғыны оңтүстік Кореядан депортацияланды. Ол Интерпол арқылы іздеуде жүрген 39 жастағы әйел Алматы әуежайының уақытша ұстау изоляторына жеткізілді. Ол кәмелетке толмағандарды сату және жалған құжат жасау фактілері бойынша айыпталып отыр. Ордабасы аудандық полиция бөліміне жергілікті тұрғын арызданған сөзінше, оның стадион алдында тұрған Nexia көлігін белгісіз біреулер ұрлап кеткен. Тәртіп сақшылары бір күн ішінде жәбірленушінің көлігінің қай жерде екенін және күдіктінің жеке басын анықтады. Хабарлама бойынша Ордабасы аудандық полиция бөлімінен Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 2-ші бабы 1-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп тексеру ісі басталды. Жедел-іздестіру жұмыстары барысында Бәйдібек ауданы Екпінді ауылы Қызылдотыр көшесінің бойында С есімді азамат ұсталып, Тойота Nexia автокөлігі айғақ зат ретінде тәркіленіп алынды. Медициналық куәландыру қорытындысы сәйкес С есімді азамат орта дәрежелі мас сәнде екені анықталды. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Шымкенттің 16 жастағы тұрғыны Төлеби көшесіндегі көпқабатты үйдегі пәтерлердің бірінде улы газға уланып қалды. Қызды оқиға орнына жеткен құтқарушылар аман алып қалды. 20 қазан күні сағат 22:40-та құтқару қызметінің 112 нөміріне қыздың туыстарынан оның есікті ашпай жатқанын туралы хабарлама түскен. Құтқарушылар слесарлық құралды қолдануға мәжбүр болды. Оқиға орнына келіп жетіп, пәтер есігін слесар құрал-сайманды пайдаланып сыртынан аштық және далаға шығарып, аман есен жедел жәрдем қызметкерлеріне табыстадық. Құтқару бөлімшесінің басшысы Бекенбаев Абдужан. Кентау қаласының полицейлері алаяқтық жасады деген кезекті күдіктіні ұстады. Полицияға жергілікті тұрғын жүгінген. Оның айтуынша оған бір танысы Корея Республикасына жұмысқа орналасуға көмектесетінін айтқан. Ал бұл үшін жергілікті тұрғыннан 500 мың теңге алған. Алайда осы күнге дейін күдікті уәдесінде тұрмаған және ақшаны да қайтармаған. Осы жайға қылмыс кодексіне сәйкес 190-шы бабы қылмыс қозғалды. Жедел-іздестіру барысында есімді азамат анықталып, Кентау қаласы полициясына жеткізілді. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Тәртіп сақшылары түнде Сайрам ауданындағы ауылда қараусыз жүрген жылқыны ұстады. Жануар мал ұрыларының қолына түспеу үшін және жол апатының алдын алу үшін полицейлер жылқыны айдап иесін іздеуге кіріскен. Кейін ауыл тұрғынымен профилактикалық әңгіме жүргізді. Шымкентте рейд басталды. Іс-шараның мақсаты табиғатты қорғау заңнамасын бұзушылықтарды, биологиялық ресурстар объектілері мен өнімдерінің заңсыз айналымын анықтау және жолын кесу, экологиялық қылмыстарды ашу. Тәртіп сақшылары аңшылық, балық аулау және ағаш кесу талаптарын бұзу, қоршаған ортаға елеулі зиян келтіру Қазақстан Республикасы заңнамасына сәйкес әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке әкеп соғатынын ескертеді. Жедел алдын алу шарасы 20 қарашаға дейін жалғасады. Ревматикалық, аутоиммундық және буын ауруларының барлық түрлерін емдейтін Ревмамед жалпы медициналық орталығында білікті тәжірибелі мамандар еңбек етеді. Әрбір науқасқа жіті назар аударып, сапалы түрде ем түрлерін жүргізетін орталықта диагностика, буындардың ультрадыбыстық зерттеуі, капилляроскопия, денситометрия, ультракүлгін қанды сәулелендіру, көктамыршілік, лазерлік сәулелендіру, лабораториялық зерттеулер, буынішілік препараттарды енгізу, биологиялық терапия, физиотерапия, тірек қимыл аппараты зақымданған науқастарды оңалту, буындарды емдеу, аутоиммунды ауруларды емдеу қызметі көрсетіледі. Ревмамед жалпы медициналық орталығы барлық қажеттіліктермен, атап айтқанда жаңа жиһаз, заманауи жабдықтар және тек бір рет қана қолданылатын құралдармен қамтылған. Олай болса, дәл қазір қоңырау соғып, кезексіз қабылдауға жазылыңыз.